Қазақстан Мәскеудегі бейбіт азаматтарға қарсы террористік актыны қатаң айыптайды деп мәлімдеді президент Қасым Жомарт Тоқаев. Мемлекет басшысы терроризмді мүлдем ақтауға болмайды деп санайды. Ол Біріккен Ұлттар ұйымына мүше мемлекеттерді жазықсыз азаматтарға қарсы зорлық-зомбылықтың бұл түріне бір ауыздан қарсылықтан туға шақырды. Президенттің тапсырмасы бойынша қажет болған жағдайда Қазақстанның құқық қорғау органдары ресейлік әріптестеріне көмек көрсетеді. Сонымен қатар Қазақстан президенті лаңкестік әрекет кезінде азаматтардың қаза табуына байланысты Ресей президенті Владимир Путинге көңіл айтты.